Маңғыстаулықтардың тыйым салынған жерге шомылу дерегі азаймай тұр. Бұл туралы бүгінгі облыстық әкімдікте өткен аппараттық жиында айтылды. Бұдан бөлек құтқару бекеттеріндегі ахуал туралы сөз болып, жаңартуды қажет ететін стандарт тізімі шығарылды. Облыстағы 4 судан құтқару бөлімшесі Ақтауда, Ақкетікте, Қарағай ауданында кендірлі демалыс базасында орналасқан. Дегенмен халық саны күрт өскен Маңғыстау үшін бұл аздық етеді. Ал құтқару станцияларының типтік жобалары жасақталғанмен қаржы бөлінбей бұл салада қалжырап тұр. Жеке компаниялардың есебінен салу мәселесі көтерілді. Дегенмен бір жақты бола қойған жоқ. Осы орайда баяндамашы өз ұсынысын айтты. Жоғарыда көрсетілген елді мекендерге құтқару бекеттері модульдік типтегі ғимараттан контейнерлерден салынған. Ол жерлерде тіршілік қамтамасыз ету арналған жағдайлар жоқ. Ауыз су, кәріз жүйесі, кендірлі демалыс базасы электрлендірілмеген. Катер тұратын тұрақты жабықталмаған. Құрметті төраға, баяндамам аяқтай келе келесін ұсынамын. Ақтау қаласында типті құтқару станциясы құрылысын салуға және кендірлі демалыс базасына орналасқан құтқару бекетін электрлендіру мәселесін бюджеттен қаражат бөлуге ықпал етуіңізді сұраймын. Ал қауіпті жерлерге шомылушылар ажалдан қорықпаса да, айыппұлдан қорқар деген үмітпен теңіз жағалауларына тайға таңба басқандай қылып, стендтер орнату керек деп санайды Мұрат Мұханов. Ақтау қаласы Шора су каналы аумағын және 4-ші шағынаудан Тарас Шевченко ескерткіші теңіз маңында Қазақстан Республика әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 364-ші және 440-ші баптарын көзделген айыппұл сомасын және сол аймақтарда суға түсуге тыйым салынғанда көрсетіліп стенд орнатуды ықпал етуіңізді сұраймын. Сондай-ақ аппараттық жиында жекешелендіру мәселесі көтерілді. 2016 жылдан бері жекешелендіруге берілген кей мекемелер өз үдесінен шыға алмай отыр. Жалпы айта кетейік, 3 жылдан бері 18 нысан бойынша 1,7 миллиард теңге ғана игерілген. Айсар Айтман, Саламат Қайпов, Каспи Ақпарат.